Деген өлеңді негізі домбырамен айтқанмын. Сол өлеңді, сосын тағы бір екі өлең айттым ба, сонымен түскенмін. Негізі енді Фаризаны да айтып қойдым да, бірақ енді көп жерде айтыла бермейтін өлең, махаббат туралы. Айтшы, оңаша, саған қалай ұнаймын? Сенсіз солғын нұр сәулесі мұңайдың. Сенен басқа жүрегім жүрмейді әмірі ешбір құдайдың. Айрылдым ғой ақыл ерік күшімнен, өзіңді ойлап мәнсап жүрем ішімнен. Жиі көргім келіп тұрады, ал тұрады алғашқы арманыма ұқсағаның үшін сен көрінесің. Тәкаппарлау болыптым, қимылыңнан, қабағыңнан солықтым. Кетем бе деп өз отыма өртеніп, сүйе тұрып жақындауға қорықтым. Түссең, неге шоқ болып жанбаймын? Өз өзімді алдарқатып алдаймын. Сен сенсең, осы сенен емес бейне бір мен өзімнен қашып жүрген жандаймын. Айтшы, оңаша, саған қайтсем ұнаймын? Бұл азапқа мен қашанғы шыдаймын? Көк жиекке байып батқан күндей боп, қашан келіп кеудеңе барып, кеудеңе келіп құлаймын? Шапалақ болмаса.